Түлкібас ауданында газдан улану оқиғасы тіркелген соң Ордабасы ауданы да қауіпсіздік шараларын жүргізді. Ауданның төтенше жағдайлар қызметкерлері тұрғындармен кездесіп, қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Сонымен қатар сақтық шаралары туралы ескертпе қағаздар мен нұсқамалар таратты. Bir tekşe metr gazdın janıp ketu üçün odan 10 esi köp awa kajet. Sonduktan gaz kondırgıları turgan bölmenin dürüst jildetilüwi asa maŋızdı. Mırjalar her 3 ay sayın tazalanuwu kerek. Su jılıtatın kondırgılar. Önemli osı tötenche jağday ujumı kelip jañağı bizdin gazdarımızdın utichkisi bar mı, joq pa, bäri waqtılı jañağı merzimde istelip jatır mı, solar kelip qadağalap turadı, kelip pastoyan tekserip turadı. Gazdın jigitleri de gelip turadı. Bularga endi biz rahmetimizni aytamız. Qay jaq, qay kezde bolsa da, osı bizben tığız baylanısta xabarlasıp, her kezde kelip jumıstarın jaqsa atqarıp jatır. Dem bolmaydı. Үйлерді аралап тұтынушылармен бетпе-бет кездесу тиімді тәсіл дейді саладағылар. Өйткені газ қызметінің мамандары тұрғындардың пешін тексеріп кем-кетігін көрсетеді. Сонымен қатар оның дұрыс пайдалану жолын да айтып береді. Мына қазіргі таңда жылыту маусымы басталуына байланысты күнделікті рейдтік шара жүргізілуде. Рейдтік шараға біздің өзіміздің аудан әкімінің өкіміне сәйкес арнайы жоспар бекітілген. Сонымен қатар өкімге сәйкес осы жылыту маусымында жұмыс топ құрылған. Сол жұмыс топтың құрамында бізде мынау төтенше жағдай қызметі бар, өртке қарсы қызметі бар, және де мынау медицина қызметі, энергетика қызметі, газ саласы, ішкі саясат, медицина қызметі, жергілікті атқарушы органдар кірген, ауыл округ әкімдері. Сол комиссия құрамымен бүгінгі таңда мынау Темірхан елді мекенінің орталығындағы Черемушка мөлтек ауданында рейдтік шара жүргізіліп жатыр. Рейдтік шаралар жүргізілу кезінде, мәнде өздеріңіз көрдіңіздер, кейбір тұрғындар өздері қуанып, бізді қарсы алып, өздерінің кемшіліктерін біз арқылы біліп жатыр. Кейбір тұрғындар басқаша түсініп, тексеріп жатыр деп есіктерін ашпай қойған жағдайлар бар. Сондықтан да осымен телеарна арқылы аудан тұрғындарының қонақтарына сұранарымыз, мына жылыту маусымы кезінде өрт қауіпсіздігін қатаң сақтауларын сұранамыз. Және де мына біздің берген мына жадынамалар, мына газ маманының берген жадынамалары, сол жерде барлық ережелер жазылған, соны мұқият қарап, отбасыларында өзінің бәнде мектеп жасындағы балалары бар, үйіне келген қонақтары бар, соларға түсіндірсе, қайғылы жағдайдың алдын алуға болады деп ойлаймыз. Бұл бағыттағы жұмыстар тұрақты түрде ертеңгі мынау келесі жылы сәуір айына дейін жалғасын табатын болады. Айлық аясында сала мамандары ауданның басым бөлігін аралап шығуды жоспарлап отыр. Осылайша халықты ақпараттандыру арқылы туындайтын қауіп-қатердің алдын алмақ. Гүлназ Асан, Нұрберек Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.